2022-2023 жылдары республика көлемінде 33 миллион шаршы метр тұрғын үй құрылысы жүріпті. Сөйтіп, 290 мың отбасы баспаналы болған. Аз емес, бірақ осымен болдық деп те қарап отырмақ емес біз. Өйткені үй кезегінде тұрғандардың тізімі әлі де көш құлаш. Ключевой составляющей высокого качества жизни людей является наличие собственного жилья. Внедрение новой льготной ипотеки и масштабное строительство арендного жилья оживит строительный сектор, в котором добросовестно трудятся сотни тысяч наших сограждан и, главное, поможет многим нуждающимся приобрести жилье. Ембек адамына ерекше құрмет көрсетілуге тиіс. Бұлар еліміздегі ең сыйлы азаматтарға айналу керек. Әлбетте, шығыс даналық айтады. Еңбек патшалықта сұрайды деп. Олай болғанда, қазанын маңдай термен қайнатып жүрген еңбек адамы неге құрметтелмеске? Хош, бүгінгі кейіпкерлеріміз несібесін жоғарыда президент тілге тиек еткен құрылыс саласынан, құрылысқа тікелей қатысы бар өндірістен теріп жүрген қарапайым жұмыскерлер. Әуедегі кранды жел шайқаса, жердегі биіктен қорқатын акрофобтардың екі көзін аспаннан көр. Құдай білет, қарап тұрып ақ бастар айналып құлап қалатын шығар. Кран дегеніңіз міне, осындай бір қауіпті кәсіп. Жерден кемі 100 метр биіктегі кран кабинасына өрмеліп барышқан әйелдер бір кездері бәрімізге таңсық көрінетін. Қазір қалыпты құбылыс. Қысты күндері суықта көтеріліп шығу қиындық тудырады, кішкене тоңасың, жаурайсың. Жазы күндері ыстық өтеді, сол кішкене қиналасың сол кезде. Құралай кәсібізде Елордаға келген кез, мұнда құрылыс қыз-қыз қайнап жатқан уақыт. Құдды биік үйлердің бәйгесі жүріп жатқандай еді. Кейіпкеріміз келді де бас қаланың бұрқ-сарқ қайнаған тіршілігіне қойып кетті. Аяқ астынан сол. Астанаға келдім, 2005-те не жұмыс істеу керек. Қарадым, қандай нормалды жұмыстар бар, айлығы жоғары. Ең айлығы жоғары жұмыс стройкада осы. Кран жұмысы болды, сразу келдім, үйрендім, оқыдым бір айдай. Ақша керек болғанда қиындығына қарамастан шығып кеттік. Қауіпсіздік ережесін сақтау және тәртіп. Бұл 20 жылдан бері табан аудармай кран жүргізіп келе жатқан Құралайға ғана емес. Құрылыс алаңындағы барлық жұмыскерге қойылатын басты талап. 8-ден 8-ге дейін жұмыс істейміз. Таза командамен ғана. Қауіпті жұмыс қой енді. Рациямен ескертіп айтып отырады, қайда бару керек, не алу керек, сүру керек па, көтеру керек па, бәрін дұрыстап, тиянақтап бітіріп аяғына дейін. Қысы жаз тоқтамайды. Құрылыстың қара жұмысын қысы жаз арқалаған осы Құралай сынды мыңдаған еңбек адамының арқасында қаншама отбасы баспаналы болып жатыр. Нақтылы цифр керек пе? Мархабат. 2024 жылғы меже 18 миллион шаршы метр тұрғын үй. Жыл аяғына дейін қаласы бар, аудан ауылы бар, күллі республика аумағында салынып бітпек. Қазірдің өзінде 42 мыңнан астам баспананың есік терезесі бітеліп, еден төселіп дайын тұр. Осындай қыруар еңбек, қауырт жұмыстың арқасында кезекте тұрған 172 мың отбасы жаңа жылды өз шаңырағында қарсы алады деп үміттенеміз. Қазіргі таңда бүкіл Қазақстанды қарасан 650 мыңнан астам кезекте тұр. Бірақ қазіргі таңда министрлігінің тарапынан, үкімет тарапынан бірнеше заңнама өзгерістер жүргізуде. Басты мақсаты кезекте тұрған адамдарды баспанамен қамтамасыз ету. Бірақ осы жұмысты нақты бастау үшін бізге үлкен инвентаризация жасауымыз қажет. Ең алдымен қазіргі таңда осы кезекте тұрған азаматтардың бірнеше топтарын кезекте тұруға құқы жоқ. Мысалы, 40 мыңнан астам адам олардың меншігінде пәтерлері бар, үйлері бар. Соны кезектен алып тастауға болады. Үй кезегінде тұрғандар саны 650 мың. Өте көп. Және тізім ұзара берер түсінікті. Бірақ министр мырза айтқандай, бір тарапта заң кәріне мініп, екінші тарапта еңбеккерлер күшімен құрылыс қарқын артса, түбі ешкімде баспанасыз қалмас. Эстетика, технология және инженерлік шеберлік бір-бірімен қабыса кеткен инновациялық зауыт.
2023 жылы мемлекет басшысының іске сәт айтуымен жұмысы басталып кеткен өндіріс Астана жаңағала арнайы экономикалық аймағында тұр. Жұмысымыздың ерекшелігі Қазақстанда жоқ өнім ғой. Рас, құрылыс материалдарының ауданын шетелден тасымыз. Бірақ импортқа тәуелділіктен біртіндеп арылмақ ләзім. Осындай оймен ашылған заманауи зауыт қаңылтыр және фиброцементті қасбет, оны қабырғаға бекітетін алюмин профиль шығарып жатыр. Қажет қат материал. Қазіргі жайлы мектеп жобасымен салынып жатқан мектептерге жіберіп жатырмыз материалдарымызды. Өзіміздің балаларымыз оқып жатқан мектептерімізге пайдасы тиіп жатыр. Жігер жаңа зауыттың жас маманы. Жаста болса, өз ісінің білгірі. Бізде ең бірінші материал тазалықтан өтеді. Тазалықтан өткеннен кейін клейге барады. Клей жағылып, ары қарай пленкамен жабысып, балдармен престеліп, басылып шығады. Жұмысымыз жақсы, өзімізге қатылмайды. Біздің линияда 4 адам жұмыс істеп жатырмыз қазір. Мен өзім старший оператор линияда. Басынан аяқ өзім қарап жүрем. Тәулік бойы тоқтамай жұмыс істеп тұрған зауыттың тындырып жатқанында ауыз толтырарлық. Жылына 7200 тонна алюмин профиль, 2 миллион шаршы метр қасбет материалын дайындайды. Сөйтіп, Астана, Алматы, Шымкент, Түркістан, Қостанай, Қарағанды тағы басқа өңірлерге жөнелтіп жатыр. Осының бәрі елге еңбегімен септесіп жатқан Орымхановтай жігерлі жігіттердің арқасы. Негізі әртіс боламын деп ойлаған мен. Музыкальныйға түсемін деп, музыкальныйды оқимын деп сондай армандағам. Музыкант болуды армандап жүріп, жалғыз күнде станоктың дирижерін айналып шыға келіпті деген міне осы болар. Ал Талғат замандасымыз шыныға темірден келген. Ең алғашқы кезде енді қорқыныш болды. Бұрын мен темірмен жұмыс істеген, одан кейін мынау кеп шынымен жұмыс істеген, бір түрлі ол шының қалай ұстайсың, қалай кесіліп қалмайсың деген қорқыныш болды. Талғат Айтбайұлы Астанадағы әйнек шығаратын зауытта 2015 жылдан бері еңбек етіп келеді. Кейіпкеріміздің міндеті алдына келген абажадай жалпақ, қалың жұқа, түрлі-түрлі шынының ұстаған қолды тіліп түсер өткір қырларын қырнап жонып, кедір бұдырын жалтырата тегістеп, ары қарай өңдеуге жібереді. Айтарлықтай жұмыс атқарып жатырмыз деп ойлаймын, өйткені сұраныс болса, демек біздің өндірісіміз, жақсы жұмысымыз бағаланып, сапалы өнім беріп жатырмыз деген дүние ғой енді. Мақтанатын жөні бар. Өйткені елорданың ажарын ашып тұрған шабыт шығармашылық сарайы, экспо павильондары, Астана халықаралық әуежайы, Қазақстан спорт кешені, орталық мешіт, оқушылар сарайы сынды қаншама ғимаратта осы Талғаттың да қолтаңбасы бар. Сауда орталық кешендерге барамыз. Сонда анау әрбір витриналар тұрады, соны бүкілін қарап жүреміз ғой, анау полировкасы қалай екен, мынау дұрыс істелінген ба, дұрыс істелмеген, енді бұрын ондайға мән бермейтінбіз. Шыны ма шыны, иә. Жиырма жылдай уақыт кетті, міне істеп жатыр, қаншама объектілер тұрғыздық, қаншама ЖК-лар орнаттық. Әр қазақтың басында бір-бір баспана болсын деген оймен ғой. Бастаймыз, бір қуанамыз, бітіреміз, өткіземіз, бір қуанамыз. Әңгіменің орайы келіп тұрғанда айта кетейікші. Басталған құрылыс тезірек аяқталса екен деп, қуанышты күнді күтіп жүрген бір қауым ел бар. Ол Ақтөбе, Ақмола, Қарағанды, Қостанай, Павлодар, батыс және солтүстік Қазақстан облыстарындағы су тасқынынан зардап шеккен халық. 5 айдың ішінде бүкіл құрылысты аяқтауға жоспарлап жатырмыз. Біз қазір ахуал орталығымызда отырмыз. Сол осы ахуал орталық арқылы қандай өңірлерде құрылыс жұмысты жүргізуде, оны камера арқылы, цифрландыру арқылы тікелей қарап отырмыз. Тиісінше қазір аталмыш аймақтарда 747 үйдің құрылысы жүріп жатыр. Мемлекет зардап шеккендерге деп 132 үй сатып алған, тағы 44 үйдің саудасы жүріп жатыр. Сондай-ақ 388 үйге жөндеу жұмыстары басталған. Еңбекке ебі жоқтың елдікке себі жоқ деген тәмсіл естідік. Бақсақ, тұтас елдің несібесі титімдей болса да тер төккен адамның еңбегінен құралмақ шекен. Олай болса, қоғамдағы ең құрметті орында ең алдымен
еңбек адамына тиесілі.